дан кейін автор өзінің осы жолдауында басқа жолдауларындағыдай біз не себепті не үшін таухидті үйренуге міндеттіміз не үшін тауқитті, бір құдайшылықты үйренуіміз керек екендігін және осының маңыздылығын түсіндіріп өтеді біріншіден автор бұл ибраһим әлейхисаламның діні бүкіл пайғамбарлардың діні екендігін түсіндіреді өйткені бүкіл пайғамбарлар осы таухид әл ухиямен келген аллахқа ғана құлшылық ету яғни құлшылыққа лайықты жалғыз шынайы құдай ол аллах екендігімен екіншіден мұны аллах бүкіл адамзатқа бұйырды өйткені алла тағала өзінің қасиетті құранында «Уа аллаһқа ғана құлшылық етіңдер және оған ешкімді және еш нәрсені құлшылықта серік қоспаңдар дейді үшіншіден аллах адамдарды дәл осы үшін ғана жаратты яғни сіз бен бізді аса жоғары әрі пәк алла жалғыз оған ғана қызмет етуіміз үшін құлшылық етуіміз үшін және одан басқа ешкімге құлшылық етпеуіміз үшін жаратты міне осы біздің бұл дүниеге келуіміздің мақсаты бұған телефонның мысалын келтіруге болады мысалы бір адам қымбат телефон сатып алады да сонымен жер қаза бастайды немесе сол телефонмен шеге қаға бастайды бұндай адам туралы не айтуға болады ол ақылдан азған не себепті өйткені ол әлгі телефонды оның мақсатына яғни ол не үшін жасалған болса сол үшін емес басқа нәрсе үшін қолданып жатыр ендеше сен бұл дүниеге келген екенсің өзіңнің өміріңді өзіңнің денеңді өзіңнің денсаулығыңды өзіңнің ақылыңды осы дүниеде саған берілген сағаттарыңды санаулы сағаттарыңды яғни осыңның барлығын осының барлығы не үшін жаратылған болса яғни аса жоғары аллах тағалаға құлшылық етудің орнына басқа нәрселерге басқа кез келген нәрселерге жұмсау яғни аллаһқа мойынсұнбаушылыққа немесе аллах бізді бұндайдан сақтасын аллахқа серік қосуға Аллақтан теріс бұрылуға жұмсасақ онда бұндай адамның істеп жатқан ісі қалай аталмақ өзінің телефонын ол не үшін жасалған болса сол мақсатпен қолданбайтын адам туралы ол ақылсыз деп айтылатын болса онда өз өмірін ол не үшін жаратылған болса сол мақсатқа қолданылмайтын адам туралы не айтуға болмақ аса жоғары әрі пәк аллах өзінің қасиетті құранда Дейді. мен жындар мен адамдарды тек өзіме ғана құлшылық ету үшін жараттым дейді міне осы бүкіл жындар мен бүкіл адамдардың жаратылуының мақсаты яғни жалғыз аллахқа ғана құлшылық етіп оған ешкімді серік қоспау Содан кейін автор мына керемет сөздерді айтады. Фәйді арафта әннеллах қалқа кәлі ұйбадат ехи, фәалам әннел ұйбадата лә тусәммія ұйбадатан үллі мағаттауқид. Егер сен, Аллах сені өзіне ғана қолшылық етуін, ету үшін жаратқанын білсен, Онда ғайбадат, тек таухидпен ғана бір құдайшылықпен ғана ғибадат деп аталатында біл бірақ біреулер айтуы мүмкін алайда христиандар да аллаһқа құлшылық етеді ғой яхудилер де аллаһқа құлшылық етеді ғой деп әрі көп құдайшылдар да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кезінде аллахқа құлшылық ететін яғни олар өздерінің жаратылуының және өздерінің осы дүниеге келуінің мақсатын орындады деп айтуға болады ма әрине жоқ өйткені олар істеген нәрсе және істеп жатқан нәрселер ол ғибадат деп айтылмайды өйткені ғибадат тек таухидпен ғана болмақ тек бұр құдайшылық пен жасалса ғана ғибадат болмақ ғибадат ол тек осы шарттың орындалғанда ғана яғни ықыластың бүкіл құлшылықты тек аллахқа ғана арнаудың болуында ғана ол ғибадат болады ғибадат ол іштей яғни жүректе болады бұл аллахқа деген махаббат оның алдында қорқу оған тәуекел ету тура сол сияқты ғибадат сырттай да жасалады тілмен мысалы аллаһқа дұға ету арқылы аллаһқа шүкіршілік ету арқылы аллаһқа мақтау айту арқылы және ол адамның дене мүшелерімен де жасалады мысалы намаз оқу қажылық жасау арқылы егер ықылассыз түрде ғибадат аллаһтан басқа әлде біреуге немесе әлде бір нәрсеге арналатын болса онда бұндай ғибадат жарамсыз болады ғибадаттың жарамды болуының тағы бір шарты оны тек аллах тағала қалай орында деп бұйырған болса дәл солай орындау яғни аллах тағала өзінің пайғамбары арқылы қалай орында деп көрсеткен болса өзінің кітабында немесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уаалмның сүннетінде міне ғибадатты тек солай ғана орындауға болады әрі оны сен өзің қалай қаласаң солай немесе адамдар қалай қаласа солай орындауға болмайды сонымен ихлас яғни таухид құдайшылық ықлас және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ілесу міне осы екі міндетті шарт бұл ғибадаттың толыққанды жарамды ғибадат болуының кепілі егер осы екі шарттың біреуі болса да жоғалса онда ғибадат жарамсыз болады яғни автор ғибадат тек бұр құдайшылық таухид болғанда ғана ғибадат болатын айтады